Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар. Студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова халық алдында есеп беріп, медицина саласын күтіп тұрған жаңашылдықтарға тоқталды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Облыс орталығында Mining Week 2016 халықаралық көрмесі шымылдығын ашты. Оған ең танымал Таукен металлургиялық жабдықтар өндіретін әлемдік компаниялар өздерінің ең сапалы өнімдерін ұсынды. Көкпекті ауылында орын алған су тасқынына кінәлі деп танылған Табиғат 21 жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы Владимир Крючков сот шешімімен келіспейтіндігін айтады. Облысымыздың кәсіпкерлері мен шенеуніктері бұрынғы кәсіпкерді жақтап отыр. Шығарылған үкімге айыпталушының жақтастары қандай шағым түсірмекші? Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Алдағы уақытта елімізде жедел жәрдем көмегінің бірыңғай қызметі пайда болады. Ағымдағы жылғы 42 айынан бастап, 6 медициналық колледжде мейірбекелерді дайындаудың финдік үлгісі енгізіліп, Қарағанды медициналық колледжінде медбекелерге арналған жоғары мектеп ашылмақ. Мектептің медицина қызметкерлері оқу орнына емес, жекелеген денсаулық сақтау бөлімдеріне бағынышты болмақ. Осы және басқа да жаңашылдықтар туралы халық алдында берген есебінде денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Министр денсаулық сақтау саласын дамытудың 2016-2019 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының орындалу барысына тоқталып, өзекті мәселелер мен алдағы міндеттерді нақтылады. Тамара Дүйсенова медициналық көмек көрсетудің біріктірілген үлгісін енгізу бойынша жол картасы жасалғанын атап өтті. Бағдарлама негізгі әлеуметтік мәні бар, жұқпалы емес аурулар мен елдің демографиялық ахуалына айтарлықтай әсер бар, миокардтың жіті инфаркты, мидағы қан айналымының ауыр ауытқулары, қатерлі ісік аурулары, сынықтар, жүктілік және босандыру бойынша болып отыр. Аталған бағыттардың әрқайсысы бойынша қызметтің барлық түрлері көрсетілетін болады. Сонымен қатар күрделі технологиялық құрылымдар мен жоғарғы білікті мамандарды талап ететін қызметтер ауданаралық аймақтық және республикалық деңгейде орталықтандырылады. Күрделі технологиялық құрылымдарды талап етпейтін қызметтер тұрғылықты мекенжай бойынша медициналық ұйымда көрсетілмек. Сондай-ақ жақында еліміз бойынша жедел жәрдем көмегінің бірыңғай қызметі пайда болады. Орталықтандырылған колл-центр GPS навигациялармен жабдықталып, санитарлық авиацияда дәрігерлер құрамына кіретін болады. Айта кету керек, биыл ауруларды басқару бағдарламасы Астана, Алматы қалаларының, Батыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай облыстарының емханаларында жүзеге асырылатын болады. 2018 жылдан бастап бұл бағдарлама еліміздің барлық өңірлерінде енгізіледі. Сондай-ақ министр мәлімдеген соңғы ақпараттар бойынша мектеп оқушыларының көбісі арқа омыртқаларының қисаюы мен көру қабілеттерінің бұзылуынан жиі зардап шегеді екен. Осыған байланысты балалар арасындағы аурулардың алдын алу мақсатында мектептегі медицина білім беру жүйесінен денсаулық сақтау жүйесіне берілетін болады. Приходя в школу, бірінші сыныптан бастап мектепке келген балада денсаулық төлқұжаты болуы қажет. Оның үстіне медбике мен мектеп аумағы бекітілген емхана дәрігері де 12 жасқа дейін баланың денсаулығын тұрақты түрде қадағалап отыру қажет. Тіпті қажет болған жағдайда дәрігер көмегіне де жүгіну керек. Отандық медициналық жоғарғы оқу орындарындағы кадрларды дайындау сапасын арттыру мақсатында әлемдегі 500 үздік университеттер қатарына кіретін стратегиялық әріптестерді шақыру бойынша жұмыстар жүргізілуде. Олар АқШ, Ұлыбритания, Германия, Оңтүстік Корея, Финляндия және тағы басқа елдердегі медициналық мектептер. Сондай-ақ ағымдағы жылы 42 айынан бастап 6 медициналық колледжде мейірбикелерді дайындаудың финдік үлгісі енгізілетін болады. Меруерт Балкеева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Нәтиже компаниясының басшылығы жалған ақпарат таратушыларды анықтауға көмектескен тұрғындарға 1 миллион теңге сыйақы тағайындап отыр. Күні кеше көпшілік арасында WhatsApp Messenger арқылы компания шығаратын сүт өнімдерінде Сібір жарасының бактериялары бар деген ақпарат тараған болатын. Мекеме қызметкерлері жалған ақпарат таратушыларды жазаға тарту үшін полицияға арыз да жазыпты. Қаламыздағы баспасөз клубында өткен кезекті брифингте Еркіндік ауылындағы ахуал мен дәрігерлердің бақылауына алынған науқастардың жағдайы баяндалды.
Инфекциялық аурухананың төсегіне таңылған адамдардың арасында медицина университетінің 5-ші курс студенті де бар. Ол дәрігерлермен бірге кезекшілік атқарып, сібір жарасынан қаза тапқан науқасты тексерген. Алайда оның диагнозы әзірген нақты расталмай отыр. Онымен бірге ауруханада тағы 7 адам бар. Олардың 6-ауында 10 жастағы ұл баламен қоса алғанда сібір жарасы анықталды. Әзірге емделушілердің барлығының да жағдайлары қанағаттанарлық деңгейде. Аптаның соңына қарай емханадан шығарылулары мүмкін. Как контактный, он был госпитализирован. Науқас адаммен байланыста болғандықтан ол адам облыстық жұқпалы ауруханаға жатқызылды. Оған профилактикалық мақсатта антибиотикалық терапия өткізілді. Қазір жағдайы жақсы, одан зерттеуге қажетті сынама алынды. Сондай-ақ Фазыл Көппаевтың мәлімдеуінше 27 маусым күні жұқпалылар ауруханасына тағы да 2 адам келіп түскен. Анасы мен баласын дәрігерлер толық тексерістен өткізіп, қарап шығып үйлеріне қайтарған. Ауырған адамдармен байланыста болған 73 адам анықталды. Ветеринарлық бақылау инспекциясының ақпараты бойынша 25 маусым күні Еркіндік ауылында сібір жарасы бар деген күдікпен 1,5 жасар ірі қарамал өлтіріліп, 70-тен астам қанға басып ит пен мысықтың көзі жойылған. Қазір ауылдың барлық малына 2-ші рет вакцинация салынып, рұқсат етілген жайылымдық жерлерде ғана бағылуда. 10 шақты мал қорымы болған жерлер қоршауға алынды. Арнайы жәрдем белгіленеді бүгінгі күні. Қорада мал ұстап, бұл бір жағынан қажетті де жоқ, не десеңіздер, малдар екпе жұмыстар жүрді, қайталанып жүргізу айтты ғой. Сол бүгінгі күні сол малдың, қара малдың 100% екпе жұмыстары жүріп. Жалпылай бір жаңағы мал иесін үйде қорада тұру керек, вакцина егілгеннен кейін екінші күні шыға беруге болады. Бүгінгі күні шөп оған дайындау керек, тағы да басқа азықтар керек, оны кім береді бүгінгі күні? Шөп жоқ, малдарды өлтірмеуіміз керек қой. Арнайы қадағалау, мал иесін қадағалаумен, және сол кездегі ветеринар қадағалаумен мал жайылып жүреді. Соңғы уақытта WhatsApp мессенджері арқылы нәтиже компаниясының сүт өнімдерінің құрамында ауру жұқтырғыш қоздырғыштар бар деген аудио хабарлама пайда бола бастады. Осыған байланысты компания басшылығы республика мен аймақ тұрғындарына арнайы хабарлама жолдады. Олар сүт өнімдерінде түйнеме ауруының таяқшалары жоқ екенін мәлімдеп, құқық қорғау орындарына шағым түсірген. Өндіріс басшылары қауесет таратқандарды ұстауға көмектескендерге қомақты сыйақы дайындап отыр. Жалған ақпарат таратушылар туралы хабар бергендерге немесе оларды ұстағандарға 1 миллион теңге беруге уәде беріп отыр. Для выявления. Қауесет таратқан авторды табуға көмектескен немесе тапқан кісіге 1 миллион теңге көлемінде сыйақы тағайындалды. Кімде-кім бізге және тергеу ісіне көмектесе, қомақты сыйақыны алатын болады. Ал қызметтерінде өрескел қателікке жол берген аймақтың ақ халаттылары өз жазаларын алатын болады. Бұл туралы үкімет басшысымен бірге облысқа ресми іссапармен келген денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова мәлімдеді. Егер медицина қызметкерлерінің кінәсі дәлелденсе, онда олар қылмыстық жауапкершілікке тартылады. Қазір дәрігерлер жұмысын арнайы комиссия тексеріп жатыр. Оның қорытындысы 2 аптадан кейін жарияланады. Меруерт Балкеева, Олжас Қаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облыс орталығында Meaning Week 2006 халықаралық көрмесі шымылдығын ашты. Оған ең танымал Таукен металлургиялық жабдықтар өндіретін әлемдік компаниялар өздерінің ең сапалы өнімдерін ұсынды. Қарағанды қаласында 12-ші мәрте ұйымдастырылып отырған Meaning Week көрмесіне 80-нен астам жергілікті және шетелдік компаниялар қатысуда. Барлығы 11 ел үшін бұл алаң жергілікті кәсіпорындармен келісім шартқа отыруға тамаша мүмкіндік болмақ. Шараға арнайы келген облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков кәсіпкерлер ұсынған техникамен толық танысып шықты. Эдуардович. Таукен технологиясы көмір өңдеу және минералдық шикізат пен пайдалы қазбаларды байыту және энергетикалық жабдықтардың барлығын осы алаңнан кездестіруге болады. Көрменің ашылу салтанатына қатысқан аймақ басшысы әр елдің өндірістік кен игеру шаруашылығының жаңа құрал жабдықтарымен танысып шықты. Таукен металлургиясы мен жер қойнауын ұтымды игерудегі технологиялар көрмесіне биыл 11 мемлекет қатысып отыр. 12-ші рет ұйымдастырылып отырған халықаралық көрмеге 90-ға жуық компанияның өндірістік саладағы техникасы қойылған. В это непростое. Әлемдік экономика қазір дағдарысты бастан кешіп жатыр. Дәл осы алаңда компаниялар тығырыққа тірелген мәселелерінің шешімін табуға бір-біріне жол көрсетеді. Таукенсі көмір өндіру бойынша әлемдік нарықта технологиясы мықты дамыған ел ғана үздіктердің қатарына кіреді.
Бұл Тау-кен металлургия және көмір өнеркәсібі саласының құрал-жабдықтары мен технологияларының 12-ші халықаралық көрмесі. Көрермен назарына әлемнің 11 елінен келген 86 компания өкілдері өз өнімдерін ұсынды. Олардың арасында Қазақстанмен бірнеше жылдан бері қарым-қатынасын үзбей келе жатқан шетелдіктер де жоқ емес. Көрмеге Польша елінің 9 компаниясы құралақан келмеген. Осымен 9-ші мәрте технологиясын таныстырған Поляктар фирмасының әрқайсысы металлургияның әр қырын қамтитын жабдықтарын ұсынды. Олар кен ассортименті, үңгілеу комбайндары мен көлік жүйелерін жетілдіретін жобаларын алға тартты. Польские фирмы приехали. Польша жер қойнауындағы байлықтарын ұтымды игеру бойынша алдағы елдер қатарында. Біздің елде энергия көзінің 95% көмір өндеуден алынады. Техникамызда едәуір дамыған. Бұл көрмеге қатысудағы мақсатымыз әлем елдерімен қарым-қатынасты одан әрі нығайту. Бұл көрмеге ресейліктер де тұрақты қатысып тұрады. Олар жыл сайын қазақстандық мамандармен жаңашыл бастамалары мен технологияларындағы жетістіктерімен бөлісіп тұруды дәстүрге айналдырған. Мы занимаемся конвейерными системами. Біздің фирманың негізгі шығаратын өнімі конвейер ленталары, конвейер жүйесі, сатылар және тағы басқа. Кен өндіру ісі бойынша бұл жаңа технологиялардың бірі. Жер астынан қазылып алынған кеннің шаң тозаңы адам өміріне зиян тигізбес үшін біз мына ленталарды ойлап таптық. Бұның барлығы электр механизмі арқылы жүзеге асырылады. Көрмеде Тау-кен және металлургия технологиясы мен жабдықтары, табиғи ресурстарды байыту, көмір және минералды шикізат өндірісінің технологиясы сынды бағыттардағы жұмыстар көрсетілді. Жобаның мақсаты аталған өңірлердің экономикалық әлеуетін көрсету, олардың Тау-кен және металлургиялық салаларына қатысты жаңа инвестициялар мен технологиялар тарту, сондай-ақ сыртқы экономикалық және сауда байланыстарын кеңейту болып табылады. Мәні мен маңызы зор көрмені биыл 3000-дай адам тамашалап, заманауи жабдықтармен танысып қайтты. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, бірінші Қарағанды арнасымен бірге болыңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Жетісу Астана тас жолында жолаушы тасымалдаушы автобус пен цемент тасушы ауыр жүк көлігі соқтығысты. Жол көлік оқиғасы кеше кешкісін орын алған. Ауыр көліктер бетпе-бет соғылған. Оқиға орын алған сәтте автобуста 51 жолаушы болған. Абырой болғанда бәрі аман. Бір жолаушы қолын мертіктіріп, жүргізуші басынан соққы алған. Алайда екеуі де ауруханаға барудан бас тартты. Цемент тасушы көліктің тізгінінде 30 жастағы Қарағанды қаласының тұрғыны болғандығы анықталды. Жол көлік оқиғасы бойынша тергеу амалдары басталып кетті. Оқиғаға кімнің кінәлі екендігін сараптама тексеру жұмыстарын жүргізген полиция қызметкерлері анықтайтын болады. Ал Теміртауда толассыз жауған жаңбырдан металлургтер даңғылының жолын су басты. 2 сағатқа жуық уақыт аралығында автокөліктер мен жаяу жүргіншілерге су астында қалған көшені айналып өтуге тура келген. Су тұтқынында қалған куәгерлер арнамызға бейне жазбаларын жіберді. Жазбадан орталық көшені кешіп өтпек болғандардың көлігі суда тоқтап қалғандығын көруге болады. Бұдан бөлек кадрдан шайылған жолмен суда жүзіп жүрген темір тұлпарларды да көруге болады. Жаяу жүргіншілердің де жағдайы мәз емес. Себебі жауын-шашын суы тізе бойына дейін көтерілген. Теміртау қалалық төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері оқиға бірнеше сағат толассыз жауған жаңбырдың салдарынан орын алғандығын айтады. Су басқан көшенің бойында құтқарушылар мен полицейлер жұмыс жасады. Жиналған суды кәріз жүйесі арқылы сыртқа ағызған. Қазір жол қозғалысы қайта жанданды. Жиналған су кәріз жүйесі арқылы ағып кетіп жатыр. Қоғамдық көлік жұмысы реттелді. Орталық әмбебап дүкен алдындағы су басқан алқаптың жалпы көлемі 100 метрді құрайды. Өзге де жаңалықтар жөнінде Көкпекті ауылында орын алған су тасқынына кінәлі деп танылған Владимир Крючков сот шешімімен келіспейтіндігін айтады. Осыдан 10 күн бұрын Қарағанды облысының Көкпекті ауылында болған су тасқынына іргедегі су қоймасының қожайыны Владимир Крючков кінәлі деп танылып, Бұқар Жырау аудандық соты оған 3 жыл жаза кескен болатын. Сотталушымен бірге облыстың кәсіпкерлері соттың бұл шешімімен келісер емес.
Олар сот шешіміне қарсы президент әкімшілігімен жоғары сотқа және бас прокуратураға шағым жазбақшы. Бүгін арнайы жиында бас қосқан кәсіпкерлер мәселені тағы бір талқыға салды. У нас справедливость в этом государстве есть? Или не ту страну назвали Гондурасом? Осыдан екі жыл бұрын кенді шахардың әргесіндегі Көкпекті ауылында су бөгеті жарылып, қызыл су елді мекенді шайып кеткен болатын. Салдарынан 350-ге жуық үй қирап, 5 адам ажал құшқан еді. Бұған қоса ірілі ұсақты 1000-ға жуық мал қырылды. Ал бүгін кәсіпкерлер палатасында бас қосқан бизнесмендер кездесуде қызыл кеңірдек болып айтысты. Айран ішіп құтылғанда емес, шелек жалап тұтылған бизнесменді кінәлі деп таныған сот шешімін ашықтан ашық сынға алды. Олардың айтуынша Владимир Курчковқа жаза негізсіз тағайындалған. Сағат 6-дан бастап түнгі 2-ге дейін қағылған дабылда 1000-ға жуық адамды көшіп үлгеруге болар еді ғой. Ауылдың әкімі де кінәлі деп танылса да жазадан құтылып кетті. Қазір бізде жазықсыз адамдарды кінәлі деп тануда жақсы көретіндер бар. Мен түсінгенімше сотқа билік адамдары тартылмауы қажет. Владимир Крючковтың жақтаушыларының айтуынша Көкпекті ауылының тұрғындары да оның кінәсіз екенін жақсы білет. Тіпті ауыл тұрғындары Крючковты жақтап бірнеше мәрте сот ісіне де қатысқан. Алайда үкімді шығарған Бұқар Жырау аудандық сотының төрағасы бұл дәлелдерді есепке алмаған. Мемлекеттік айыптаушылардың мәлімдеуінше бизнесмен ешкімнің рұқсатынсыз су қоймасын өздігінше қайта қалпына келтірумен айналысқан. Міне сондықтан бөгет көктемгі қар суымен бірге келген тасқында ұстап тұра алмаған. Ал ағыны қатты қызыл су Көкпекті ауылына басып кірген. Өзіне тағылған мұндай айыптауларда Владимир Курчков негізсіз деп санайды. Көкпекті ауылының 100-ге тарта тұрғыны сотқа жәбір көруші ретінде келгісі келмеген, олар тіпті арыз жазудан да бас тартқан. Ал соттың бірінші инстанциясының шешімін естігенде таң қалғанымды жасырмаймын. Қайғылы оқиғаның себепкері ретінде су қоймасының қожайыны Владимир Курчков, Көкпекті ауылының сол кездегі әкімі Бақытжан Смайлов және аудандық төтенше жағдайлар бөлімінің бұрынғы басшысы Ринат Жантүліков сотқа тартылғантын. Алайда сот процесі барысында прокурорлар екі экс-қызметкерді жауаптан босатты. Кәсіпкерлер болса, бұндай шешім ақылға қонбайды дейді. Біз мынадай заңсыз жағдайдың тоқтатылуы туралы айтып жатырмыз. Себебі көтерілген іс бойынша кеткен қандай да бір материалдық қателіктер үшін кәсібін нәсіп еткендер ғана жауап бермеуі керек. Мұны мемлекеттік органдарда жекелеген шенеуніктер де жасауы мүмкін. Тіпті халықтың да қатесі болуы ғажап емес. Алайда мұның бәрі материалдық түрде жауап беретін тұлғаларға ғана жүктелген. Әзірге бұрынғы кәсіпкердің қорғаушылары аудандық сот төрағасының шығарған шешімін апелляциялық сотқа бермекші. Президент әкімшілігі мен бас прокуратураға да хат жолдамақ. Бұл істің соңы немен тынары белгісіз. Алайда сот шешімі бойынша кінәлі деп танылған Владимир Курчков бұл уақыттарда жазасын өтеу үшін колонияға жіберілетін болады. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында жыл басынан бері жемқорлық фактісі бойынша 142 қылмыстық іс тіркелген. Бүгінгі таңда оның 75-інде заңбұзушылық дәлелденіп, оған 35 лауазымды тұлғалардың қатысы бар анықталған. Парақорлардың мемлекетке келтірген шығыны 469 миллион теңгені құрап отыр. Бұл мәліметтер Қарағанды облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы ұлттық бюро басшысының қатысуымен өткен жиында мәлім болды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қабылданған заң жүйесі елімізде аталмыш қылмыс түрін азаюына ықпал ете алмай отыр. Қабылданған заңнама пара алған кез келген азаматты ұзақ уақытқа мемлекеттік қызметтен шектетеді. Ал былтырғы жылы қылмыскерлерді шартты түрде соттау жүйесі алынып тасталды. Төленетін айыппұл да енді қылмыскерлердің жымқырған ақшасының көлемінде белгіленетін болады. Жемқорлық бүгінгі қоғамның өткір мәселесі. Қылмыстың алдын алу арқылы біз дамыған мемлекеттердің қатарына қосыла аламыз. Ол үшін елімізде сыбайлас жемқорлық жайлы халықтың түсінігі болуы тиіс. Мемлекет пен халық сыбайлас жемқорлыққа қарсы бірігіп жұмыс жасауы керек. Жиынға қатысушылардың айтуынша пара алған кез келген азамат жауапқа тартылуы тиіс. Құқық қорғау органдары мен мемлекеттік қызметкерлердің арасындағы жемқорлықтың алдын алу жұмыстары қатал әрі дұрыс бағытталған болуы керек. Мемлекеттік қызметкерлермен қатар орта және шағын бизнес өкілдерінің арасындағы сыбайлас жемқорлық фактілерінің жиіленгені сөз болды. Мемлекет пен халықтың сыбайлас жемқорлыққа бірлесе күресуі мақсатында облыстық ұлттық бюро департаменті мен кәсіпкерлер палатасы арасында меморандумға қол қойылған.
Әкімшілікте жұмыс жасау үлкен мәртебе, алайда жоғарғы оқу орнын бітірген жастардың ойынша мемлекеттік жұмыс істесін, мемлекеттің ақшасына жақын боласын. Жастардың санасын осында түсініктен арылтып, өскелен ұрпаққа сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыруымыз керек. Ендігі Қазақстанның алдына қойылған мақсаты дамыған 30 мемлекеттің қатарына қосылу. Жиынға қатысушылар осы жоспарды жүзеге асыруда еліміздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясаты мықты болу керектігін айтады. Айдар Дәуренұлы, Исламбек Оспан, Арман Нартай, бірінші қараған телеарнасы. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. 42-06-49 бұл біздің редакциямыздың байланыс телефоны. Егер қандай да қызықты жаңалықтарыңыз болатын болса, хабарласып бөлісуге болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.